Кеш жарық, қадірлі көрермен, Жетісу арнасының тікелей эфирінде бүгін хабары. Үкіметте коронавирустың екінші толқынына қатысты жиын өтті, онда ел президенті солтүстік өңірдегі құстымауына қатысты бірқатар тапсырма берді. Ковидпен қатар келген бұл індет халық денсаулығына қаншалықты әсер етеді? Алдын алу жұмыстары қалай жүргізіліп жатыр? Жалпы біздің облыстағы ахуал қандай? Осы тұрғысында әңгіме өрбіту үшін студиямызға Алматы облыстық ветеринария басқармасы басшысының міндетін атқарушы Нұртас Тынышбайұлын шақырып отырмыз. Нұртас мырза, студиямызға қош келдіңіз. Енді естіп біліп отырсыздар, солтүстіктегі жағдай мәз емес, үйрек, қас, құс қырылып жатыр, иә? Мысалы, құстымау дегенде алдымен 2013 жылғы Қытайдағы жағдай бірден ойымызға оралады. Ол кезде адам шығыны болған болатын, өкінішке қарай. Енді бұл жолғы тұмау қандай тұр, қандай болжам бар, мамандар не дейді? Енді бұл құстымауына келетін болсақ, ең алғашқы рет құстымау осыдан 100 жыл бұрын Италияда тіркелген болатын. Содан бері осы таралып жаңдай, жан-жаққа енді белгілі бізге жаңдай ең танымал жаңдай бұл құстымауының H5N1 типі. Бірақ енді осы жалпы осы Қазақстан Республикасын алатын болсақ, осы солтүстік аумақтағы жағдай бойынша құстымауының H5N8 типі анықталды. Жаңдай соған байланысты қазір іс-шаралар жүргізілуде. Жаңа сөзімде айтып кеткендей, 2013 жылғы Қытайда болған жағдай кезінде құс етінен, жаңа өнімдерінен адамға жұққан болатын, иә? Бұл жолғы қандай тұр? Ашып айтсаңыз, анығырақ. Енді құстымауы құстан жаңағыдай адамға жұғы мүмкін. Себебі оның жолдары жаңағыдай, біз айтамыз ғой, ауа арқылы да жұғы мүмкін. Сонымен қатар жаңағыдай өңдеуден өтпеген құс етінен немесе құс жұмыртқасынан жаңағыдай адамға жұғады. Демек, біздің елімізде тіркелген құс тұмауының бұл түрі де қауіптілігі бар, иә, адам денсаулығына? Қауіпті. Енді дәл қазір басқарма немен айналысып жатыр, біздің облыстық басқарма? Енді бізде осы Алматы облысы бойынша бізде осы аса қауіп жұқпалы ауруларына қарсы іс-шаралар жоспары бекітілген. Соның ішінде осы құстымауына да қарсы жаңдай алдын алу іс-шаралары дейміз ғой. Біз енді осы 2020 жылға жоғары патогенді құстымауына қарсы егу 2 188 000 бас құсқа вакцина жасау жоспарланып, бүгінгі таңда жұмыстардың бәрі аяқталды. Жаңағыдай оның ішінде бізде облыс бойынша 16 құс фабрикаларымыз бар. Оның 16-сы 9-ы ірі құс фабрикалар. Сонымен қатар жалпы алатын болсақ, Алматы облысы бойынша 10 865 000 құс тіркелген. Оның 9 785 000 құс фабрикаларында болса, 988 000 бас құс ол жаңа жеке үй шаруашылықтарында ұстайтын құстар. Енді осы құстымауына қарсы бізде бүгінгі таңда 7 888 000 бас құс егілді. Оның жаңағыдай жоспарлы түрде айтым ғой, бюджет есебінен 2 188 000 болса, ал енді 5 611 000 бас құс жаңағыдай құс фабрикаларының есебінен жүргізілген. Яғни барлығын қазіргі таңда алатын болсақ, барлық тіркелген құстың санына 70%-дан астам құс егілді бүгінгі таңда. Демек, сонымен қатар қазір осы бізде мына құс фабрикалардың төңірегінде осы радиус 5 километр қашықтықта орналасқан елді мекендеріміз бар ғой. Сол елді мекендерді қазір бізде
құстымалын егу жұмыстар жүргізіліп жатыр. Оның сыртында жаңындай осы 3-4 күннің шамасында қазір 24384 бас құс егілді. Бұл жаңындай ең жақын құс фабрикаларына орналасқан елді мекендерге жаңындай осы жұмыс жүргізіліп жатыр. Бұл әлі жалғастырылып жатыр. Бұл жұмыс осы 1-2 күннің ішінде біз аяқтауға жоспарлап отырмыз. Егу жұмыстарын құс фабрикалары өздері жүргізеді дедіңіз, иә? Оны бақылап отырған жаңағы егу вакцина жұмыстарын уақытылы салып жатқанын кім қадағалайды, кім тексереді? Енді қадағалау, бақылау функцияларын бізде Алматы облыстық аумақтық инспекциясы бар, ветеринарлық комитет бақылау инспекциясы тарапынан. Жаңағыдай сол ветеринарлық инспекция дейміз ғой, сол мамандар барлық жүргізілетін іс-шараларды сол ветеринарлық инспекция мамандар тарапынан жүргізіледі. Жаңағыдай бұл бақылау жұмыстары осы бізде әр ауданда ветеринарлық станцияларымыз бар. Сол ветеринарлық станциялардың жаңағыдай мамандарының жұмыстарын, жаңағыдай егу жұмыстарын, сонымен қатар жаңағыдай құс фабрикаларының жұмыстарын жүргізілу барысын барлық осы жалпы облысымыздың көлемінде атқарылатын ветеринарлық шаралар жұмыстарын жаңағыдай барлық бақылау жұмыстарын жүргізеді. Бүгін жаңа айттық қой, президент осы екінші толқынға қатысты, коронавирустың екінші толқынына қатысты үкімет отырысы өтті. Ол жерде дәл осы мәселеде қаралды деп жауапты мекеме өкілдеріне біраз сын айтты, иә? Жалпы осы солтүстікте жағдай тіркелгеннен бастап қандай да бір тексеріс, рейдтік шаралар өтті ме? Міндетті түрде бізде қазір ветеринарлық комитеттің жаңағыдай тарапынан бізге тексеру төп мүшелері келді. Барлық осы құс тұмауына қарсы жаңағыдай атқарылған іс-шаралар жұмыстарын бәрін тексеріп жаңағыдай осы облысымыздың атқарылып жатқан іс-шаралардың осы құс тұмауына қарсы егу жұмыстарын басқа да жаңағыдай жұмыстарды тексеріп шықты бәрін. Жаңағыдай сын ескертпелер енді бүгінгі таңға болған жоқ, бірақ та жаңағыдай ол кісілердің тарапынан бақылау жұмыстары жүргізіледі. Бақылау жұмыстары тікелей сіздер араласасыздар ма оған? Араласамыз, енді жалпы жұмыстар бірге жүргізіледі ғой. Жалпы енді құс асырап отырған жаңағы шаруашылықтарда да тіркеліп жатыр дедік қой, құс фабрикаларынан өзге. Мысалы жаңа 593 мың құстың 308 мыңы құс фабрикаларында, қалғаны жеке шаруашылықтарда деген мәлімет берді ауыл шаруашылығы министрі. Осы тұрғыда мына үйде қолда ұстап отырған, шаруашылықта ұстап отырған адамдар нені ескеру керек? Осының астын түртіп тұрып айтайықшы. Біз енді осы жаңа айтып кеттім ғой, бізде әр ауданда ветеринарлық станциялар бар. Жаңағыдай осы егу вакцинация шараларын жүргізетін сол кісілердің тарапынан біздің тапсырма бергеміз. Жалпы осы әр осы жеке үй шаруашылықтарында ұстайтын құс иелеріне жаңағыдай әр үйді аралау арқылы жаңағыдай құстардың санын жаңағыдай нақтылау үшін, сонымен қатар сол құс иелерімен жаңағыдай үгіт насихат жұмыстарын жүргізу жұмыстарын жүргізді. Оның ішінде жаңағыдай құс иелеріне құстарын жаңағыдай оқшаулы түрде ұстап жаңағыдай өзінің жаңағыдай қораларында ешқайда шығармай ұстау жөнінде, сонымен қатар жаңағыдай осы жабайы құс дейміз ғой, жабайы құстармен жаңағыдай контакт болдырмау жағдайда ұстау, сонымен қатар мысалы үй ұстау, өз үйлерінде жаңағыдай құстау қораларын, қоражайларын жаңағыдай тазалау, дезинфекция жұмыстарын жүргізу, сонымен қатар жаңағыдай құстан алынған өнімдер бар ғой, құс еті, құс жұмыртқасын жаңағыдай пайдалану кезінде жаңағыдай оларды тұтыну кезінде, сатып алу кезінде міндетті түрде ветеринариялық жаңағыдай
сараптамадан өткен ветеринарлық анықтама арқылы жаңдай алып пайдалану қажеттігін жөнде түсіндіру жұмыстарын бәрін жүргізіп шықты. Осы жерде бір нәрсені басына ашып алайықшы. Жаңағы біздің өңірде Құдайға шүкір әзірге індеттен аман дедік, иә? Жоқ, біз Алматы облысы бүгінгі таңда жаңағыдай құс тұмауы тіркелген факті тіркелген жоқ. Жаңағыдай өлім немесе ауру бір сондай бір құс тұмауына бір күдікті жағдайлар ондай анықталған жоқ, тіркелген жоқ та анықталған. Бірақ сақтықта қорлық жоқ, етін, жұмыртқасын алған кезде анықтама талап етіп көру керек пе? Міндетті түрде талап ету керек. Жаңағы құс етін, ол құс еті ғана емес, жалпы бізде осы жануарлардан, құстан алынатын өнімдердің мен шикізаттардың тұтыну кезінде жаңағы ветеринарлық анықтамасы бар, ветеринарлық сараптамадан өткен жаңағы. Демек құс өнімдері қауіпті болып тұр ғой адам денсаулығына. Міндетті түрде, әрине. Нұртас Тынышбайұлы, жаңа бір сөзіңізде айтып қалдыңыз, жабайы құстармен, дала құстармен байланысқа түсірмей ұстау керек деп, иә? Осы жерде ата кетейікші, біз дала құстары тасымалдаушы ма құс тұмауын? Бұлдың енді құс тұмауының таралудың ең басты себебі жаңағыдай осы ұшып келетін жабайы құстар, иә, құстар болып табылады жаңағыдай. Себебі олар миграция деп айтамыз ғой. Жаңағыдай жылы кезде оңтүстік жаққа ауысады, содан кейін күн суытқан кезде жылы жаққа ұшып келеді. Жылы жаққа ұшады. Жаңағыдай сол арқылы жаңағыдай ең басты таралу көзі ол жабайы жаңағыдай дала құстарынан болып табылады. Сол себепті осы ең сақтықтың ең біріншісі жаңағыдай осы құс иелеріне құстарын бейберекет жібере салмай оқшаулы түрде қоражайларында жаңағыдай ұстау қажет. Осы індет басталғалы зертханаларда дала құстарын мысалы қырғауыл дейді, үйрек дейді, соларды тексердіңіздер ме? Тексерілді ме? Жоқ, бізде бір не болған мысалы жаңағыдай осы бір фабриканың жаңдай несі біз осы Нұртас мырза, жақсы, бұл сауалға сәл кейінірек жауап береміз. Дәл қазір бізге хабарласқан көрермен бар екен, байланысқа қосайық. Қайырлы кеш, көрермен. Тыңдап тұрмыз, сөйлей беріңіз. Мына кісіге сұрағым бар еді. Иә, біз сізді тыңдап тұрмыз. Құс тұмауы жағын білеміз. Бұрын болған мысалы. Сол оған қарсы профилактикалық вакцинациялар жүргізілмеген осы уақытқа дейін. Сіз қай өңірден хабарласып тұрсыз? Мен Алматы қаласынан хабарласып тұрмын. Жақсы, рахмет. Көрермен сауалы түсінікті ғой. Бұған дейін алдын алу шаралары, алдын ала вакцинация жүргізіліп пе, неге жүргізілмеді деген сауал қойып жатыр. Жоқ, біз енді жаңағы хабарласып тұрған кісі Алматы қаласынан ғой. Алматы қаласынан біздің өңірге қатысы жоқ, дегенмен де біздің облыс бойынша біз енді 2007 жылдан бері осы құс тұмауына қарсы вакцинация жұмыстарын жүргізіліп келе жатыр. Жаңағыдай енді біз енді жылдан жылға осы сақтану шараларын жаңағыдай қолдану үшін біз ол жұмысты міндетті түрде жүргіземіз қажет. Түсінікті. Демек, арнайы бір өзінің жоспарлы егу күнтізбесі бар, иә? Түсінікті. Нұртас мырза, көрермен сауалына дейін біз жабайы құстарға қатысты айтып жатқан болатынбыз. Лабораторияда, зертханада тексеріліп кет, мысалы, аңшылар қолданатын кәдімгі қырғауыл мен үйректі айтайықшы. Жоқ, біз енді жабайы құстарды тексерген жоқпыз, бірақ енді осы бізде бір жағдай болған, жаңағыдай құс фабриканың жаңағыдай иесі, басшысы деп айтайық, сол бізге хабарласқан болатын, осындай кекілік несін, осылай бір құс фабриканың маңайынан табылған жаңағыдай несі, трупы деп айтамыз ғой жаңағыдай. Соны тексердік, бірақ оның тексеру нәтижесінде оның
сараптамасы теріс болып шықты. Яғни айнықталмады құсынмау. Ешқандай індет жоқ, иә? Иә, індеті болмады. Ал қазір мысалы аңшылық маусымы ашық, иә? Үйрек, қырғауылды атып алып, жаңағы пайдаланып, қоректеніп жатқан адамдар бар. Бұл қаншалықты қауіпті? Енді ол қауіпті жағдайы мысалы, әрине ол егер жаңдай жабайы құстар деп айтайық, жаңдай жабайы құстарды олардың мысалы жаңдай тарал қауіптісі жаңа басында айтып кеттім ғой, олардың жаңдай ең бірінші таралу көзі ол жабайы жаңдай құстар арқылы тарайды, бұл жаңдай ең бір жаңдай басты несі жаңдай. Түсінікті, енді осыны ашып жеткізіп халыққа біз түсіндіруіміз керек қой. Сіз жаңа айттыңыз, бір зертханалық талдауда теріс нәтиже шықты деп. Мысалы, үйректі сіздер әлі күнге шейін тексеру жүргізбедіңіздер, иә, мысалы? Біз енді ондай тексеру жүргізген жоқпыз, бірақ енді сондай егер бізге өтініш білдіріп, жаңдай күдікті жағдайлар болса, мысалы болған жағдайда, біз оны міндет жаңдай тексеріп бере аламыз. Демек, алдын алу үшін сіздер тексеріс жүргізе алмайсыздар, тек қана күдік болған жағдайда адамның шағымымен ғана тексеріс жүргізесіздер. Тексеріп жүргіземіз, ол өйткені біз тексергенде тек жаңдай күдікті, мысалы клиникалық жағдай байқалған жағдайда, немесе бір жаппай бір өлім или сондай бір фактілер болған жағдайда оны тексеріп жасаймыз. Ал енді жаңдай аңшылардың ондай бізге бүгінгі таңда ондай жүгінген нелер болған жоқ, фактілер. Қазір бізде аңшылық маусымы ашық деп айтып жатырмыз, иә? Оны әзірге тоқтата тұру, тыйым сала тұру заңға қайшы екен. Бірақ аңға шығып жатқан адамдар бар ғой. Ертең бармақты істеп қалмас үшін маман ретінде айтып ашып түсіндіріңізші. Осының қаншалықты қауіпті екен? Енді аңшылық маусымын ашу жаңдай ол енді біздің құзырымызға кірмейді енді ол. Иә, оны тиісті мекеме өкілдері оны қарап жатыр. Аха, оны қарап жатыр. Бірақ әр адамның денсаулығы өз қолында ғой. Ол кісілер қауіпті білуі керек. Қауіп қайдан келетін? Осы дүйсенбі күні бізде осы жоғары патогенді құс тұмауы жаңдай не болған? Ауыл шаруашылығы министрінің тарапынан жаңдай жиын кеңес өткізілді. Солында бұл мәселе көтерілген жаңдай, аңшылық маусымын тоқтата тұру жаңдай. Бұл жөнінде құзырлы органдар қазір жұмысын атқарып жатыр жаңдай, қарастырып. Бұның енді тоқтату жөнінде, мысалы, аңшылық маусымын тоқтату жөнінде, ол енді әр мынандай программалар бар, оның тоқтату бір күнде болмайтын шаруа болғандықтан бұны жан жақтан қазір талқылап, оны тапсырма берілген тиісті орган айналысады. Ал біз қазір қарапайым көрерменге, қарапайым тұрғынға, аңшыларға соны түсіндіріп басын ашып айтайықшы, қолдануға бола ма, болмай ма, анығын айтайықшы. Енді бүгінгі таңда оған ешқандай шектеу жоқ, сондықтан енді бірақ та дегенмен де шектеу болмағанмен қауіп болып тұр ғой. Иә, енді сақтық шараларын сақтауымыз қажет енді. Менің түсінуімше сақтықта қорлық жоқ, әзірге жаңағы жыл құстарын, дала құстарын пайдаланбай тұра тұру керек, аңға шықпай тұра тұру керек, солай ма? Жақсы, Нұртас Мырза, қазір дәл қазір бізге хабарласқан көрермен бар екен, қайырлы кеш көрермен, біз сізді тыңдап тұрмыз. Алло, теледидардың дауысын басып қойып, сауалыңызды қоя беріңіз, біз сізді тыңдап тұрмыз. Ал мен сізге сұрақ қоям деймін мына кісіге, ветеринарға. Жақсы, мен Байғазы ауылынанмын. Атым Гүлмира еді. Біздің ауылда құстарымызға, қазыларымызға, үйекке, тауықтарымызға укол сала ма? Осы мына аурудың алдын алады. Сіз қай өңірден хабарласып тұрсыз? Мен Байғазы ауылынан хабарласып тұрмын, осы Алматы облысынан. Алматы облысы қай аудан? Алматы облысы Кербұлақ районынан, Байғазы ауылынан. Түсінікті. Аха, байланыста болыңыз. Сауал түсінікті ғой, деме? Қай ауданын естілмей қалдыңыз? Кербұлақ ауданы Байғазы ауылынан хабарласып тұр көрерменіміз. Тегін вакцина бере ме бізге, сала ма жаңағы үй құстарына деп жатыр. Енді қазір бүгінгі таңда біздің
облысымыз осы құс тұмауынан жаңдай не дейміз ғой, құс тұмауы тіркелген жоқ, анықталған жоқ. Бізде құс тұмауы тіркелген жоқ. Сондықтан жаңдай осы Кербұлақ ауданында да мысалы Кербұлақ ауданында құс фабрикасы жоқ. Жаңдай мен бағана айтқандай, біз осы құс фабрикаға 5 шақырым радиус көлемінде орналасқан елді мекендерге ең алдымен осы нелерге жүргізіп жатырмыз жаңдай вакцинация жұмыстарын. Ал енді Кербұлақ ауданына қазіргі таңда ешқандай қаупі жоқ, сондықтан бұл Кербұлақ ауданының құстарын егу жүргізілген жоқ біз. Бірақ та келешекте қауіп төнген жағдайда біз міндетті түрде барлық құстарды жаңдай егу алдын алу шараларын жүргізетін боламыз. Жалпы жылына қанша рет егу жұмыстарын жүргізу керек құстарға? Міндетті, мысалы, жаңа мемлекеттік неден басқа, вакцинадан басқа? Енді бұл басқа ауруларды айтып тұрсыз ба? Жалпы вакцина. Аха. Енді ол аса қауіпті жұқпалы аурулардың түрлері көп қой, мысалы, жаңдай Марек ауру дейміз, Ньюкасл ауру дейміз. Жаңдай енді құс фабрикалары олар өздерінің жоспарына сәйкес бұл аса қауіпті ауруларға жұмыстарын жоспарлап жүргізеді ол жаңдай. Ал енді үй шаруашылықта құстарға біз енді ол жаңдай бүгінгі таңда осы құс тұмауына ғана жоспарладық. Жаңдай ауыл енді бұл аурулар бізде аса қауіпті аурулар тіркелмегендіктен біз олдай жаңдай басқа нелерін жоспарлаған жоқпыз. Түсінікті. Аурулардың. Жақсы, құс тұмауына қатысты түсінікті ғой деп ойлаймын. Нұртас мырза, енді мына Қызылорда облысы Жаңақорған ауданында бірнеше ауылда жылқы қырылды деген ақпарат тарады, иә, бақ бетінде естіп жатқан шығарсыздар. Бұл не ауру? Бұл енді жаңдай Қызылорда облысының жаңағы 26 бас жылқы, бізге енді ақпарат бойынша 26 бас жылқы өлімі тіркелген. Бұл аурудың жаңдай лабораториялық зертхананың қорытындысы бойынша гастрофилез ауру деп белгіленді, анықталды. Соған байланысты бұл гастрофилез ауруы жаңдай бұл паразитарлық ауру болғандықтан бұл жаңдай аса қауіпті жұқпалы аурулардың жаңдай қатарына жатпайды, қатарына енгізілмеген. Ол министр ауыл шаруашылығы министрлігінің бюроына сәйкес өзінің бір аса қауіпті жұқпалы аурулардың тізімі бекітілген, сол тізімге бұл ауруы енгізілмеген. Төрт түліктің ішінде жылқыда ғана кездесе ме бұл ауру? Гастрофилез бұл жылқы, есек жаңдай осындай жануарларда кездеседі. Енді заңды сұрақ туындайды, осы жерде етін жеп қымызын ішуге қаншалықты қауіпті емес? Жаңдай енді ол гастрофилез ауру ол паразитарлық ауру. Жаңдай ол паразитарлық ауру болғандықтан оның құрттары асқазан құрт ауру деп айтамыз. Жаңдай бұл ауруға ең бірінші жаңдай ауруға бейім жануарлар, бұл енді жаңдай күйі жаңдай жануардың күйі төмен жаңдай жылқылар жаңдай жануарлар бейімді жаңдай, сондықтан бұл ауруды мысалы енді жануарлардың иелері бұл аурудың мысалы алдын алып мысалы жаңдай жақсы қоректендіріп мал азығын дайындап сонымен қатар осы малдың күтіміне де байланысты ғой. Иә, малдың күтіміне қарауына да байланысты. Сонымен қатар жаңдай осы іш құртын ауруын түсіретін өзінің бір антигельминтный препараттар бар. Соларды уақытында беріп тұру керек. Жалпы бұл мәселеге қатысты Алматы облысындағы ахуал тұрақты, солай ма? Бұл ауру бізде әлі ондай анықталған жоқ. Жақсы, түсінікті. Нұртас мырза, бүгін эфирге келгеніңізге көп рахмет сізге. Қадірлі көрермен, осымен тікелей эфирді аяқтаймыз. Назарларыңызға рахмет. Келесі эфирде амандықта жүздескенше.